Армысыздар қымбатты көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Жұлдызай Маратқызы. Алдымен бүгінгі ретіндеріңіз. Өңірлік туризм айтарлықтай даму үстінде. Бұл мақсатта инвестиция тартылып, 2023 жылы салық аударымдарының көлемі 89 миллион теңгеден асты. Ақсат ауданында дүбірлі жыр додасы өтті. Аламан айтысқа жылдарда алтын домбыра мен асыл домбыра егер атанған жеңімпаз айтыскерлер қатысты. Семейде тағы бір жаңа қоғамдық кеңістік пайда болады. Қазіргі уақытта жұмыстың шамамен 80% аяқталды. Жаз мезгілі жолаушылардың жиі жүретін кезі. Жылдың бұл мезгілінде жол мамандарының қырағылық танытатын шағы. Жол қызметкерлері үшін жол қауіпсіздігі басты орында. Қарсы сервис мекемесінің Абай облысындағы филиалы облыстағы республикалық жолдарды күтіп ұстау жұмыстарын жүйелі жалғастыруда. Жыл басында жазғы күтіп ұстау жұмыстарын арналған кешенді жоспарда түзілген. Жоспар аясында осы күнге дейін облыстағы республикалық жолдарда 42000 шаршы метрден аса шұңқыр жамалды. Сонымен қатар 2100-ден аса сигналды бағандар ауыстырылып, мыңға тарта жол белгілері жаңартылды. Жол жолақтары да сызылған. Жол бойындағы тұрмыстық қатты қалдықтарды жинауда уақытылы атқарылды. Жолшылар жаз маусымындағы жұмыстарды мұнымен тоқтатпайды. Алдағы тамыз айында да бір қатар жұмыстар жоспарлап отыр. Күтіп ұстау жұмыстары қара күзге дейін жалғасады. Біз тамыз айына үй жануарларының макеттерін орнатуға, стробоскоптарды орнатуға, жол қауіпсіздігіне байланысты жұмыстар атқарайық деп жатырмыз. Бізде қазір күтіп ұстауда 1592 шақырым бар. Соның бәрін түгелі жұмыс атқарылып жатыр. Және мысалға келетін болсақ, сол шақырымдарда бізде 6 айдың анализі бар. 6 айдың анализі жасалғандықтан аварийный опасный участки дейді, солар бәрі анықталып, соған байланысты жұмыстар атқарамыз. Абай облысы жергілікті тұрғындарды ғана емес, туристерді қызықтыратын маңызды тарихи мәдени мұрағайы. Бұл орайда өңіріміздегі туристік саланың қарқынды дамып келе жатқандығын атап өткен жөн. Бұл мақсатта айтарлықтай инвестиция тартылуда. Мәселен, 2023 жылы салық аударымдарының көлемі 89 миллион теңгеден асты. 2022 жылы бұл көрсеткіш 17 миллион теңгені құраған еді. Толығырақ алдағы сюжетте. Абай облысында өңірлік және республикалық маңызы бар туристік нысандар орналасқан. Республикалық нысандарға Лакөл көлінің жағалауы, Тарбағатай қорығы, Абай Шыкар мемориалы және Жидебай бөрлі кешені жатады. Аймақтық маңызы бар нысандарға Шошқалы көлі мен Қарағайлы орман енгізілген. Оларды дамыту үшін 2024-2025 жылдарға арналған жол карталары әзірленген болатын. Ол бойынша біз өз жұмысымызды жүргізіп жатырмыз. Жалпы тұрғындар мен қонақтардың қай жерде демалуы мүмкін екенін анықтайтын болсақ, онда мәдени мұра бойынша Алаш арыстары деп аталатын Алаш қайраткерлеріне арналған мұражай бар. Одан кейін Невзоровтар отбасы атындағы бейнелеу өнері мұражайы. Онда баға жетпес құнды туындылар сақталған. Орыс жазушысы Федор Достоевский тұрған мұражай үйі бар. Осының барлығы мәдени мұра. Оны дамыту біздің парызымыз. Мамандардың айтуынша, өңірдің туристік саласын белсенді дамытып, қомақты инвестиция тартуда Алакөл көлінің жағалауы маңызды рөл атқарады. 2023 жылы осы ауданнан түскен салық аударымдарының көлемі 89 миллион теңгеден асты. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда айтарлықтай жоғары. Себебі сол жылы салық аударымдарының көлемі 17 миллион теңгені құраған. Салық аударымынан түскен ақша кейіннен сол жерлердің инфрақұрылымын дамытуға жұмсалады. Қазіргі уақытта Алакөл көлінің жағалауында туризмді дамытудың жол картасы аясында 110 киловаттық электрмен жабдықтау жұмыстары жүргізілуде. Бұл бізде тротуарлар, жолдар, жарық бағаналары, қоқыс тасталатын қатты тұрмыстық қалдықтар полигоны және басқа да бірқатар заттар бар. Егер Тарбағатай қорығын алып қарасақ, онда да туристерге арналған жол белгілерін қамтитын жолдар жасалады. Сондай-ақ Мұрат Маликаждар туристік салада жұмыс істейтін кәсіпкерлерді қолдау үшін арнайы бағдарламалардың әзірленгенін атап өтті. Мысалы, белгілі бір туристік нысанды, яғни демалыс немесе қонақ үйді демалыс базасын ашқан кезде инвестицияға жұмсалған соманың 10% қайтарылады. Жалпы туризм бойынша жұмыс өте белсенді жүргізілуде. Бірқатар бағдарламалар бар. Мысалы, егер кәсіпкер 3 жылдан кейін жаңа автобус сатып алса, онда автобус құнының 25% оған қайтарылады. Сонымен қатар туристік операторларға лицензия береміз. Облыс тұрғындарының туризмді дамытуға қатысты пікірін білу үшін біздің түсірілім тобы сауалнама жүргізді. Мен туризм жақсы дамып жатыр, жақсы деп ойлаймын. Енді биылғы жылы өзіме де туризмге шығуға мақсат қойып отырмын, бұйырса жылдың аяғына таман. Туризм қазір жақсы деңгейде көтеріліп жатыр. Енді халықтың саны да Семей облысында көбейіп жатыр, көркейіп жатыр Семей қаласы. Баруға болады,
жақсы жерлер көп бұл бізде. Абай жақта көп жерлер бар жақсы. Жақсы жерлер көп біздің облыста. Неге барам әлгі көлдерге? Мен өз жақсы көрім, балық аулайым. Демалғанды жақсы көрім. Әрине ұнайды. Анамна не жаққа барды мен оны? Көл немеде жетті, Приозерный. Қандай табиғат әйбет. Қалдан, Восточныйдан шығасың ғой былай қарай. Табиғаты міне тамаша, тоқай, күшті. Әнеугін барып келген сол жаққа. Жеке кәсіпкерлікті қолдау және дамыту бөлімі басшысының айтуынша, өңіріміздегі Шошқалы мен Алакөл су айдындарының инфрақұрылымы шетелдердегі демалыс орындарына қарағанда қатты дамымағанымен емдік қасиеттермен ерекшеленеді. Мұнда туристер тек демалып қана қоймай, денсаулықтарын да сауықтыра алады, дейді ол. Жұлдызай Мұратқызы, Әсел Айдар, Нұрлан Оразалин, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы. Ақсуат таласын дүбірге бөлеген асыл бесік Ақсуат спорт және өнер фестивалі жоғары дәрежеде ұйымдастырылды. Фестиваль төңірегінде өткен дүбірлі жырдуда белгілі мемлекет қайраткері этнограф Өзбекәлі Жәнібековтің рухына арналды. Аламан айтысқа жылдарда алтын домбыра мен асыл домбыра иегері атанған жеңімпаз айтыскерлер қатысты. Жыр додадағы биылғы ерекшелік кілең мықты айтыскерлердің бір сахнада бас қосуы. Әр жылдары алтын домбыра мен асыл домбыра егерлер атанған Бегары Шойбеков, Мұхтар Ниязов, Рүстем Қайыртайұлы, Жансая Мусина, Қазірет Бердіхан, Аспанбек Шуғатаев, Мұрадым Мирланов пен Айбек Женіс Қазиндер айтыста бақ сынады. Ақындардың айтысы тыңдарманның құлақ құрышын қандырды. Әр қиырдан ақындар жиналғанда ауылдың көтерейік бетпеделін. Ұзын сонар қайдемін амандасып, басыйып баршаңызға жеткен едім. Асыл бесік Ақсуат той жасаса, шабытпен аламанға беттеп едім. Айтысты тамашалаған көрермендер қатарынан Қазақстанның халық әртісі, композитор Алтынбек Қоразбаев, Қазақстан Республикасы білім беру саласының үздігі Қайыртай Ақылбеков, Қазақстанның халық әртісі Тұңғышбай Жаманқұлов пен Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты ақын Ринат Заитов сынды елге еңбегі сіңген тұлғаларды байқауға болады. Ақсуатта жылда өтетін бұл дәстүрлі фестиваль өте үлкен ауқымда қазір, тек қана Қазақстан емес шетелдердің барлығына танымал фестиваль. Биылғысы өте өзім үшін ерекшелігі көп жаңалықтар болды. Асыл бесік Ақсуат фестивалі бірнеше күнге созылса да көрермен сана азаймады. Жыр доданы тамашалауға республиканың басқа да өңірлерінен арнайы келген қонақтардың да қарасы көп болды. Барлығы да айтыстың жоғары деңгейде өткенін жарыса айтты. Айтыс былтырадан жақсы өтіп жатыр. Халықтың көңілі бәрі жақсы. Жылдан жылға енді осылай той боласын дейміз енді жақсы. Ақсуаттағы ағайынның да көңілі көктемізде шалқып қалып жатқаны бар. Айтыс тамаша деңгейде кілең мықтылар, жаңа аузымен құс түсірген ақындар өздерінің жырларын алдалаштың алдында әйгілеп, бүгінгі біздің елдің мерейін асырып жатыр. Деңгейде өтіп жатыр. Рахмет айтыскер ақындарға. Көңілімізді көтеріп тастады. Финалда алтын домбыраның үш дүркін иегері Мұхтар Ниязов пен асыл домбыра республикалық айтысының алғашқы жеңімпазы Қазірет Бердіхан айтысты. Нәтижесінде айтыстың бас жүлдесі Алматы қаласынан келіп қатысқан Қазірет Бердіханға бұйырды. Жеңімпазға су жаңа автокөлік сыйға тартылды. Жиеніне мінгізген жүйрік атын мың жаса Ақсуат аттық нағашылар. Құтты болсын Қазірет. Айтысқа қатысқан әр қатысушы назардан тыс қалмады. Мәселен, алғашқы айналымнан сүрінгендерге Асылтас қоғамдық қоры 2 миллион, ал жұп болып бақ сынаған жеңімпаздарға 3 миллион теңгеден сыйақы берілді. Ақбота Биахмет, Ерасыл Кенжебек, Ертіс Көшерхан, Семей телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Семейде бірнеше ай бойы арбат салу жұмыстары жүргізілуде. Бұл жоба қала тұрғындары мен қонақтары үшін заманауи және жайлы қалалық ортаны құруға бағытталған. Қазіргі уақытта жұмыстың шамамен 80% аяқталды. Жөндеу жұмыстарын жүргізу үшін байқауды СМДОР техника жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жеңіп алды. Олар арбаттағы жаяу жүргінші жолының құрылысы бойынша жұмыстарды жүргізеді. Бұл аумақта ұлттық нақыштағы түрлі шағын сәулет нысандары мен көше жиһаздары орнатылады. Сонымен қатар көгалдандыру жұмыстары да жүріп жатыр. Арбаттағы жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Арбат бойынша жұмыстарды аяқтап қалдық. Бізде материалдардың болмауына байланысты уақыт жағынан кідірістер болды. Мәселен, арнайы төселетін тастар Астанада дайындалады, ал зауытта шағын апат орын алған. Олар материалдарды жіберуді бастады. Менің ойымша, біз жақын арада жұмыстарды аяқтаймыз.
Семейдегі тарихи қиылыста тұрғынар алтын шаршы деп атап кеткен орынды да қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Естеріңізде сала кетсек, Әсет Айманбаев пен Бауыржан Момышұлы көшелерінің қиылысында да бір ғата тарихи ғимараттар бар. Мердігерлердің басты міндеттерінің бірі ондағы тротуарларды ретке келтіріп, шам бағаналарын жаңарту. Данных проектах предусмотрено именно. Бұл жобада жаяу жүргіншілер жолын қалпына келтіру қарастырылған. Мүсіндерді орнаттық. Оларды біздің жергілікті мүсінші жасаған. Сондай-ақ әрбір тарихи ғимаратқа QR-кодтар орналастырылады. Азаматтар телефоннан QR-кодты өткізу арқылы барлық ақпараттарды біле алады. Тарихи қиылыста біз қазірдің өзінде жұмыстарды аяқтап қалдық. Тағы 3-4 күн және қала тұрғындары оны толықтай пайдалана алады. Жұмыс әлі толық аяқталмағанына қарамастан қаладағы көшелер келбеті тұрғындардың көңілінен шығуда. Өте жақсы. Басқа не айтуға болады? Қазір балалар да сонда, үлкен кісілер де сонда на прогулке. Очень понравилось. Бұл жер бізге қатты ұнайды. Арбатта қыз мекеміз күнде қыдырамыз. Қаламыз көркеюде. Вообще новый Арбат великолепно, особенно тас. Жаңа Арбат керемет, қаламыз өзгеруде. Бұрын түзі жолдар сирек кездесетін. Ал қазір тротуар, жол бар. Өте жақсы. Жаңа Арбат созылып, біздің қаламыз көркейіп отыр. Кешкі серуендеуге немесе күндізде жүргенге өте жақсы. Мердігердің айтуынша бірнеше күннен кейін Арбат құрылысы толығымен аяқталып, қалалықтар мен қала қонақтар жаңартылған қоғамдық кеңістікте серуендей алады. Аружан Таубекова, Малика Мұхтарова, Ертіс Көшерхан, Семей, Телеарнасы. Сұрықсыз сауда бұл тиісті рұқсат құжаттарынсыз сапасымен шығу тегі белгісіз тауарлардың саудасы. Жыл басынан бері көше саудасын іске асырған үшін 309 азамат жауапқа тартылды. Мамандар шаһардың шырайын қашырып отырған көше саудасын жүргізу ережелері туралы айтып берді. Ол туралы келесі бейнематериалда. Ұйымдастырылмаған сауда саттық бұл жергілікті атқарушы орган белгілеген орындардан тыс сауда. Оны ретке келтіру және жою мақсатында көшпелі саудаға арналған орындарды қала әкімдігі анықтайды. Қазіргі таңда Семей қаласында стационарлық емес сауда объектілерін орналастырудың 13 орны бекітілген. Олар алдайға дейінгі мерзімге азық-түлік және азық-түлік емес тауарларды маусымдық өткізу үшін бөлінген. 3-5 сауда нүктесін қамтитын әр орынның ауданы 10 шаршы метрді құрайды. Қаламызда қазіргі кезде осы стихиялық саудамен күресу осы жаз мезгілінде өте бір қарқынмен жүріп жатыр. Өйткені өздеріңіз білесіздер, мынау бақша өнімдері бар, және де мынау маусымға байланысты азықты жеміс жидектер бар. Осылардың бәрі біздің саудагерлер осы стихиялық түрде сауда жасағанда кейде орын таба алмай белгіленбеген жерлерге шығып кетеді. Бей-берекет сауда ошақтарының басым көпшілігі жолдардың бойында орналасқан, санитарлық талаптарға сай келмейді. Бұл өз кезегінде өнімдердің сапасы мен қауіпсіздігіне кері әсерін тигізетіні анық. Тамақтану орындарының персоналдарына бірнеше талаптар қойылады. Ол ең біріншіден іргелес аумақтары, яғни аумақтары таза болуы қажет. Екіншіден оның ілеспе құжаттары болу қажет, яғни әрбір өнімнің ілеспе құжаттары болу қажет. Үшіншіден осы персоналдарға қойылатын талаптар, яғни оның медициналық құжаттары болу қажет, медициналық кітапшасы, жұмысқа жіберілгендігі жөнінде құжат және медициналық өтуден өткені туралы құжаты болу қажет. Одан бөлек жаңағы мүкәммаларының тазалығы болу қажет, және де әрбір осы өнімдердің жарамдылық мерзімі сақталуы қажет. Кәсіпкерлік кодекске сәйкес санитарлық қызмет әртүрлі дүңгіршектерді жылдам қызмет көрсететін тамақтану нысандарын және басқа да мекемелерді тек өтініштер бойынша тексереді. Сондықтан санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасының мамандары қандай да бір антисанитариялық жағдайлар анықталған жағдайда жауапты тұлғаларға тікелей жүгіну қажет дейді. Қазақстан Республикасының кәсіпкерлік кодексінің талаптарына сәйкес қазіргі уақытта санитарлық эпидемиологиялық бақылау органдары өздігінен тексеріске жаңағы шыға алмайды. Себебі осы жаңа жоғарыда айтылған кәсіпкерлік кодексінің талаптары бізді құзыретімізді шектейді. Осы себептен қаламыздың тұрғындарына, азаматтарымызға айта кететін жағдай осы біздің қаламыз ортақ, ондағы жаңағы осындай жабай тұрған сауда орындарын білсеңіздер, немесе заңсыз тұрғыда жұмыс істеп жатқан дүңгіршектерді білсеңіздер, өтініш бірыңғай базасы арқылы арыз шағымдарыңызды түсірулеріңізге болады, немесе осы біздің басқарманың мекенжайына келіп өздеріңіздің арыз шағымдарыңызды түсірулеріңізге болады. Белгіленбеген орындардағы сауданы қадағалайтын заң бар. Оның аясында полиция қызметкерлері тұрақты негізде рейдтік іс-шаралар өткізеді. Жергілікті атқарушы органмен бөлінген орындардан тыс сауда үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы
кодексінің 204-ші бабы бойынша әкімшілік жауапкершілік көзделген. Ағымдағы жылдың басынан 204-ші бабы бойынша құқық бұзушылық жасаған үшін 309 тұлға жауапкершілікке тартылды. Осы құқық бұзушылықтың алдын алу мақсатында учаскелік полиция инспекторлары сауда орны бойынша күнделікті рейдтік шаралар жүргізуде. Айта кетерлігі, белгіленбеген орындардағы сауда саттық үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 204-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша ескерту немесе 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл көзделген. Егер де саудамен айналысатын азаматтар әкімшілік жаза қолданғаннан кейін 1 жыл ішінде бұл әрекетін қайталайтын болса, онда ол азаматтарға Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 204-ші бабының 2-ші бөлігі бойынша 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Сұлтан Жоламанов, Малика Мұхтарова, Аружан Таубекова, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы. Елімізде 2022 жылдан бастап көшеде қоғамдық орындарда түкіруге тыйым салынып, қоқыс тастағандарға қатысты жауапкершілік күшейтілген болатын. Заң күшіне енгелі тәртіп бұзушылар жауапкершілікке тартылуда. Бұл ретте Қазақстан Республикасы әкімшілік кодексіне сәйкес көшеде түкіргендер мен көпшілік пайдаланатын орындарды ластағандарға арнайы айыппұлдар қарастырылған. 2024 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап 1 айлық есептік көрсеткіш 3692 теңгені құрайды. Енді азаматтарға көшеде түкірген үшін қоқыс тастағаны және белгіленбеген орындарда темекі шеккен үшін 5 айлық есептік көрсеткіш, яғни 18460 теңге төлеуге тура келеді. Ал 1 жылдың ішінде бұл жағдай қайталанатын болса, айыппұл мөлшері 10 айлық есептік көрсеткішті, яғни 36920 теңгені құрайды. Қала тұрғындары бұл заңға қатысты оң көзқарастарын білдіруде. Әрине бұл керек. Егер бәрі түкіріп, қоқысты тастап жүрсе, қалай өмір сүреміз? Барлығы өз орнында болу керек. Үйімізде жинақы тұрғандай көшеде де барлығы солай болу керек. Бұны түсінбейтін адамдар бар. Адамдар паркте жүргенде жегендерін тастап кете береді. Жанында тұрған көк шешігіне назар аудармайды. Әкімшілік орта тазалық сақталу керек қой. Қоқыстар орнына орнайлар көбею керек. Түкірмеу керек, темекі шекпеу керек. Адамдардың өзі халық өзіне жақсы ғой тазалық деген. Таза бар, мысалы таза жүрген, өзің сол жерде жүресің, өз қалаң, дұрыс па тұрып жатқан жерің. Сол жақсы, өз үйің сияқты ғой. Үйің ішінде жүресің ғой, түкіріп жүрсек, мусор лақтырып жүрсек, тоже неприятно ғой. Сол сияқты адамдар өз үйін қарағандай, өз қаласын қараса, тап-таза болады ғой. Абай облысы полиция департаментінің жергілікті полиция қызметкерлері қоғамдық орындардың ластануына байланысты құқық бұзушылықтардың алдын алу бойынша іс-шараларды тұрақты түрде жүргізеді. Алайда тұрғындар арасында қоршаған ортаның тазалығына немқұрайлық танытып, қоқыс пен тамақ қалдықтарын кез келген жерге тастап кететіндер кездеседі. Осыған орай ағымдағы жылдың басынан Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 434-ші бабы ортақ пайдалану орындарын ластау бойынша құқық бұзушылықтарды жасаған үшін 2936 тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Осы баптың 1-ші бөлігі бойынша 1-ші рет 5 айлық есептік көрсеткіш, 2-ші бөлігі бойынша 1 жыл ішінде қайталанып жасалған әрекет үшін 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл көзделген. Сондай ақ қоғамдық орындарда шу шығарып, өзге адамдардың демалуына кедергі келтіретіндер де бар. Осылайша тәртіп бұзғандарға заң бойынша 7575 теңге мөлшерінде айыппұл салынады. Сұлтан Жоламанов, Аян Мұхтарұлы, Семей телеарнасы. Осымен арнамызға келіп түскен ақпарат легі тамам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.